Жаңа ғасырдың алғашқы 10 жылдығында еліміз үшін өркендеу кезеңі болды. Еліміз саясатта, жаһандық экономикада өз жолын тапты. Қазағымыздың көк туы спорттық ойындарда, олимпиадаларда желбіреп, ән ұранымыз шырқала бастады. Сөйтіп Қазақстан өзінің спорттық держава екенін күллі әлемге паш етті. Сонымен қатар рухани, мәдени саласында да талантты өнерпаздарымыз өз өнерлерін үлкен сахнадан көрсете бастады. Ел жұрттан ұят қой. Енді қалған зат сатып ішуің еді сенің. Шаруаң болмасын. Өзім білем. Асылбек, мынау масқара ғой, қойсаң шенді. Басымды ауыртпаш. Онсыз да сынып барады. Сен осылай іше берсең, мына үйді де сатып тынасың бір күні. Осы үйден берекет кетті ғой енді. Енді не істе дейсің маған? Қойшы, ішпеші. Ішім өртеніп барады менің, түсінесің бе? Сен сонда осылай іше бергенде тоқтамай, біреу саған жұмысыңа қайтып кел деп айта ма? Ешкімді айтпайды, есіңді жи. Ей, мен ол жұмысқа бар ғой. Бар өмірімді арнадым. Ал олар мені бір күнде керек емессің деп шығарып тастады. Осы енді әділдік пе? Бәрін де түсінем. Бірақ жұмыссыз қалған жалғыз сен емес қой. Сен де түк түсінбейді екенсің. Әукеновтың мәселесі не болды? Шештік. Жақсы болған екен. Оның студенттерге айтары көп деп ойлаймын. Ол бірнеше оқулыққа жаңа тақырыптар қосып, тың тарихи деректерді анықтады. Өзі ізденімпаз жігіт екен. Қазір елімізде білікті мамандар аз. Оның үстіне кейбір жақсы кадрлар жұмыс таппай жүр. Иә. Біраз күн көріс қамымен базар жағалап, сауда жасап кетті ғой. Бізге енді сондай мықты кадрларды сақтап қалуға тырысу керек. Оларға ғылыммен айналысуға жағдай жасау қажет. Әрине. Еліміздің экономикасын көтеретін жастар. Егер оларға біз бүгін жағдай жасасақ, ертең ол өз жемісін береді. Сізбен толықтай келсем, баяғыдай жалақыны кешіктіретін кезеңнен өттік қой ең бастысы. Иә. Үкімет министрлікке жас кадрлерге көңіл бөліңдер деп нақты тапсырма берді. Бұл істі мен сізге сеніп тапсырсам. Түсіндім, Зәуре ханым. Жақсы. Онда іске кірісіңіз. Жақсы. Өзі қоятын шығар деп, саған айтпап едім, білмей ақ қойсын деп. Көп болды ма? Жұмыстан шыққалы ішіп жүр ғой. Басында мән бермедім. Кейін жиілеп кетті. Бір екі рет қой деп айтып едім, иә қоям дейді де қоймайды. Неге бірден маған айтпадыңыз? Шынымды айтсам ұялдым. Мам. Сенен емес, Айбектен. Ол білсе не ойлайды? Адамдардың ойын қайтесіз. Одан да бірден қойдыру керек.
Ертеңгі күні кеш болады. Білмеймін. Мен тыңдамайды. Қызым, мүмкін папаң мен сен сөйлесерсің, а? Сен тыңдайтын шығар. Әйтпесе денсаулығың бәрін құртады. Айбекжан? Амансыз ба? Аманбыз, аманбыз. Өткендегі монография не болып жатыр? Монографияңызға пікір жазып, баспаға тапсырып қойдым. 20 шақты күнде кітап дайын болады. Ой, көп рахмет айналайын. Сендей жастар барда біздің ғылым өлмейді. Қазақ ғылымына әуелі сіздердей телеге теңіз ақыл ойдың иесі керек аға. Сондықтан өз өзіңізге қарап, ауырмай сырғамай аман жүріңіз. Мына ғылымда жолың ашық болсын айналайын. Айтқаныңыз келсін аға. Директор өзінде ме? Я, өзінде жаңа ғана жиналыстан шықтық. Ал, жақсы. Соған жол шығайын деп. Жақсы аға. Бәтима! Бәтима! Қайдасың? Закуск берші. Ішім өртеніп барады. Бәтима! Кішкентай кезімде адам жаман заттардан аулақ жүріп, тек оқу керек деп жиі айтатынсыз. Сол сөзіңіз үнемі есімде тұрады. Сені де ренжітті мауа, қызым. Маманы ойласаңызшы. Енді қайтейін. Ішімдегі күйікті басқым келеді. Адамның күйігіне арақтың араша түскенін көрген емеспін. Егер тағы ішіп, маманы ренжітсеңіз, мені мүлде көрмейсіз. Пап! Тарихты талдап болған шығарсың. Басқа жұмысқа ауысып қалдың ба? Ол тек өткен кезеңмен шектелмейді. Бүгінгі күнім де ертеңгі күнім де тарих емес. Менің айтқан жолдастарым. Серк. Қуат. Абу. Қуат. Я, сендер жайлы Айбек айтқан өткенде, құрылыс саласына қызығушылық танытып жүрді. Жалпы құрылыс жайында хабарларың бар ғой? Иә. Мен архитектурный строительный институтты бітірдім. О, сендер қайта мені үйретулерің керек қой онда құрылыста. Қолымнан келген көмекті аямаш. Нөлден бастайсыңдар ғой? Иә. Онда бұлай істейік. Жұмысшылар тауып, шағын бір-екі бригада құрасыңдар. Маған субподрядчик боласыңдар. Объект көп менде. Болатын сияқты. Сосын біраз қаражат жинап, жағдайларыңды дұрыстап алған соң, өздеріңнің жеке құрылыс компанияларыңды
құратын боласыңдар. Енді заказ алу, объект табу жағын өзім үйретемін. Ал түсінікті. Ал техника жағын не істесек болады? О жағын уайымдамаңдар. Техника деген жетеді. Айбектің досы болсаңдар, менің де досымсыңдар. Қолдан келген көмекті аямаймын. Айекең тарихты жазғанда біздің аты жөнімізді бір бұрышына қосып қойса болды. Досым, осы тұрған сәтте тарихқа кіріп бара жатсың ғой. Жақсы онда жігіттер. Ертең таңертең осы жерде күтемін. Білмейтін дүниелеріңді ұялмай келіп сұраңдар. Жақсы. Жарай. Жақсы ғой. Жақсы. Я, жігіттер, жаңа жұмыстарың құтты болсын. Рахмет. Қалай? Болатын сияқты. Болады. Істеп өтуге болады. Жаңағы мәселелерді біліп алсақ. Иә, басынан бастайсыңдар ғой. Қуат та өзі жоқтан бастаған жігіт қой. Осылай осындай объекттерді алып кету керек. Әлина, ауылға кетейікші. Шаршадым қаладан. Қарсы емеспін жаным. Анамды сағынамын. Олар матасын алып қасында болайық. Сен қайда барсаң, мен сонда. Енді сені ешқашан жібермеймін. Онда бүгін шығып кетейік. Сен киім кешектер мен керек заттарды жинап дайындала бер. Қалада бір екі жұмыстарым бар еді. Соны тындырып келейін. Екі сағаттан кейін сені үйдің артында аялдаманы алып кетемін. Жүрейін ба? Жақсы жан. Роза, тұра тұршы бірге қайта. Сабағың бітті ме? Иә. Ой, кіші сыныпқа сабақ берген қиын. Басым ауырып шығады тура. Ештең етпес. Әлі үйренерсің. Жалақы түсті ғой. Алдың ба? Иә. Бірнеше айдан бері енді түсті. Қуанып қалдық. Қазір қайта тест түсіп жатыр ғой. Мен жұмысқа келген кезде 6 айлап күтетінбіз. Қалай шыдағансыңдар? Бұрын күйеуіме де кеш түсуші еді. Қазір қайта ерте беретін. Айтпақшы, бізге жатақхана беретін болды ғой. Жатақханада тұрасыңдар ма? Иә, енді білесің ғой, квартира қымбат болатын. Жүрсеңші. Жағдайын? Ойнай қандаса. Қалайсың Санду? Жақсы жүрміз. Өзің қалайсың? Жақсы, ақырындап. Көңілдерің жақсы ма? Жақсы, бәрі. Не тапсырыс бересіз? Кәуап бар ма? Әрине бар. Қойдың етінен 10 кәуап беріңіз. 10 кәуап жақсы. Бір шай. Сосын балаға бір лимонад. Әзірге осы. Жақсы жарайды, рахмет. Өзің немен айналысып жүрсің? Құрылыс бригадасын ұрғам. Айбектің досы үлкен тапсырыс берем деген. Білмеймін енді өзімнің ойым ба, бір екі жылда ірі компанияға айналсақ деген жоспары бар. Жақсы екен. Іске сәт. Рахмет. Ойыншық қалай? Ұнады ма? Тыныштай. Жүргізіп көрші. Келге түсесің бе? Айта бол. Тұнжырап тұрғанда бүкіл әлем бақылап тұрдым жан сыртыңнан мен таңға таңым
жайып сұрықтым, ұқпадым ба? Бір сезім жылықты құшағым ба? Аш, масаға. Қайдан алдың? Сатыл. Қоштасып сан түндермен, сырласамын, көшелермен келемін. Неге толқи беремін? Түйремшікке бере салатындай менің қызым жоқ артық. Сіз өткен лекцияда Шыңғысханның шыққан тегі түркі болуы мүмкін. Ол ешқандай да маңғол емес деп айтып едіңіз. Иә, айтқаным рас. Сол деректерді қайдан алдыңыз? Мен төремін ғой. Мені бәрі Шыңғысханның ұрпағы деп кемсіте береді. Сіздің деректеріңізді естіп қуанып қалдым. Сен қайда Шыңғысханның ұрпағы болғанына қуан. Негізі Шыңғысханды маңғол деп Кеңес одағындағы тарихшылар бұрмалап жазып жүрген. Негізі Шыңғысхан маңғол емес. Маңғол. Алтайдан бастап, Жетісуді қамтып, Сыр бойындағы аймақты кезінде Маңғолстан деп атаған. Шыңғысхан сол маңғолдардан шыққан. Енді қазір барлығын анықтап жатырмыз. Архивтен құжаттар іздеп жатырмыз. Елдос Сабиялұлы рұқсат болса мен лекцияға барайын. Жақсы, рахмет, сау болыңыз. Жиырмасыншы ғасырдың басында қазақ халқының ұлттық саяси көзқарасы айқындала түсті. Оған себепкер сол заманның қайраткерлері. Алаштың үш арысы. Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы бастаған ұлт зиялылары.
Олар Алаш қозғалысы мен Алаш Орда ұлттық территориялық автономиясын құруға талпынды. Одан бөлек жүздеген Алаштың арыстары түрлі салада мақала жазып, кітап шығарып, қазақ халқының рухын көтеруге, саяси сауатын ашуға қызмет етті. Жайық. Мара? Қайдан жүрсің? Жер домалақ екенін ұмыттың ба? Әлде мен мүлде кездеспеймін деп ойладың ба? Мара, мен барын түсіндірем. Түсіндіргіш болсаң, үш жылдан бері қайда болды? Мен қайда отырғызған есіңде шығар. Мара, келсейші. Менде ақша бар, қанша ақша керек? Миллион доллар. Менде ондай ақша жоқ қой. Болса да алмаймын. Өйткені мен сен сияқты шакал емеспін. Ақшаға сатылатын. Мара, Мара, кешірші мені, Мара. Тарт қолыңды сүмелек. Мара, кешірші мені. Сен сияқты сатқындарға аяу жоқ. Thank you.
Ибрагим.